Өңірде ерекше күтімді қажет ететін балалар саны артып келеді. Соңғы мәліметке сүйенсек, қазір олардың саны 6000-дан асып жығылады. Салдарынан инклюзивті білім беретін оқу ордалары мамандары тапшы. Десек те, тәуелсіздік мерекесі қарсаңында арнайы кабинет ашылды. Соның бірі қаладағы Нысанбаев атындағы орта мектепте. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында елбасы бастамасы қамқорлық қорының қолдауымен арнайы кабинет ашылды. Салтанатты шараға Атырау облысы әкімінің орынбасары Бақытгүл Хаменова қатысты. Жаңа кабинет ерекше білім алу қажеттілігі бар тұлғаларға инклюзивті білім беруді психологиялық, педагогикалық, тәжірибелік әдістемелік қолдау және үйлестіру мақсатында ашылған. Сонымен қатар, олар әлеуметтік бейімдеу, түзету, дамыту, диагностика, кеңес беру және ағартушылық әдістемелік бағыттарында қызмет етеді. Айта кетейік, осындай кабинеттерді ашу да үкіметтік емес ұйымдардың қолдауы ерекше. Мына тәуелсіздігіміздің қарсаңызда облыс әкімі Махамбетұлы Досқалиұлының атынан сіздерге зор ризашылықпен қош келдіңіздер. Осы мектеп қабырғасына дегін келеді. Ерекше балаға әрине ерекше қамқорлық керек. Бірақ бұл балаларымызда осы қоғамның бір қаланған кірпіші. Олар осы қоғаммен бірге, балаларымызбен бірге білім алуға міндетті. Сондықтан да бұлардың да ерекше болғандықтан, ерекше балаларымызға сондай қамқорлығымен, үкіметтің, мемлекеттің жасап отқан қамқорлығы аясында өңірімізде де осы жақсылық жалғасын тауып жатыр. Ерекше балалар осы республикамызда, қала берді өңірімізде ерекше таланттармен танылсын. Инклюзивтік оқыту кабинеті 4 бөлімнен тұрады. Балалармен топтық және жеке жұмыс алаңдары, демалыс орындары қарастырылған. Дефектолог, логопед, мамандар аймағы тағы бар. Мұнда мамандардың барлығы кәсіби дайындықтан өткен. Бұл жерде жаңағы айтқан ерекше оқытуды қажет ететін балаларымыздың қасында, бұл кабинеттің тағы бір ерекшелігі, әр баланың қасында өзінің педагог ассистент болады. Яғни со баламен жұмыс жасайтын болашақ қорының кураторы, курация, солар әдістемелік сүйемелдеме жасайды, ай сайын келіп осы кабинеттің мамандарын оқытады, әдістемелік қолдау жасайды. Және бірдей жоспарлауын бірге талқылап баланың өсу динамикасын анықтап отады. Тағы да бір ерекшелігі бұл кабинеттегі балалар жалпы сыныпта сабағын оқиды. Сондай-ақ кабинет заманауи оңалту құралдарымен жабдықталып, баланың жан-жақты жетілуі үшін арнайы дамыту ойындары ұйымдастырылған. Ата-аналарға да кеңес беретін арнайы бұрыш бар. Бүгінгі ашылып отқан инклюзивті тұңғыш президентіміздің бастамасы бойынша қамқорлық ата-ана ретімізде ерекше балаларға ашылып отқанымызға көптеп-көп рахметімізді айтамыз. Сонда келгелі мысалы әріптерді дұрыс танымайтын болды, жайлап-жайлап қазір үйреніп жақсы болып келе жатыр. Жақсы үйреніп жатыр, енді қазір жайлап санай бастады, кері санай бастады, оқи бастады, өзі киініп өзі шешіне алады. Бұрын енді кішкене қиналатын. Бұрын 30 баланың арасында оқу қиын болды. Қазір енді жеке-жеке маманмен жақсарып келе жатыр деп айта аламын. Бүгінде облыста ерекше білімді қажет ететін мектеп жасында 4331, мектепке дейінгі жаста 2322 бала бар. Оларға арнайы білім беретін 3 мектеп интернат жұмыс жасайды. Онда оқитын балалар саны 326. Сондай-ақ 170 жалпы білім беретін мектептерде инклюзивті біліммен 1040 бала қамтылған. Нұрислам Құмар, Айбек Қаламов, Атырау телеарнасы.